Армысыздар, құрметті көрермен. Алматы қаласында өткен 28-ші қысқы универсиада ойындарына арналған бағдарламаның екінші бөлімін бастаймыз. Эфирде мен Абылайхан Өмірбай және әріптесім Ұлжан Ибраим. Бізбен бірге болыңыздар. Бағдарламамыздың екінші бөлімінде сіздер атлеттер үшін арнайы салынған атлетикалық ауыл мен Алматы арена, Халық арена, Сұңқар, халықаралық шаңғы трамплиндер кешені секілді спорттық жарыстар өткізілген арнайы спорттық нысандармен және халықтың игілігіне жұмыс істеген Алатау дәстүрлі өнер орталығында ұйымдастырылған шаралармен танысатын боласыздар. Атлетикалық ауыл Алматы қаласының Алатау ауданында Бауыржан Момышұлы көшесінің бойында орналасқан спортшы-атлеттер делегацияларына арналған қалашық. 5000 орынға арналған 14 қабаттық тұрғын үй кешені U ағылшын әрпімен орналасқан 14 ғимараттан және қызмет көрсететін 3 блоктан тұрады. Сәулеттік жоспар бойынша барлық нысандар жартасқа салынған суреттердегі күн адамының бейнесін бейнелейді. Барлығымыз білетінде Алматы қаласында күллі әлемнің спортшы студенттері бәсекелесіп жатқан 28-ші қысқы универсиада ойындары өтуде. Мемлекет тарапынан универсиада ойындарының өтуіне барлық жағдай жасалған. Соның ішінде атлетикалық ауыл. Атлетикалық ауыл сіздердің көз алдарыңызда. Ендеше біз саяхатымызды бастаймыз. Атлетикалық ауылға кірген сәтте спортшылардың талпынысы мен дайындығының тынысы бірден сезіледі. Шетел асып келген студенттер де бұл аймаққа бірден сіңісіп өз үйлеріндей қарайды. Бұл ауылда спортшылардың бірі қалаған уақытында үстел теннисін ойнаса, енді бірі уақыттарын кітапханада өткізуді жөн санайды. Атлетикалық ауылдың орталығы пирамидада, универсиада кезінде ФИСУ ұйымдастырушыларының кеңсесі, мың адамға қызмет көрсетуге есептелген асхана және демалыс орны орналасқан болатын. Интербелсенді технологияларды қолдану арқылы дәстүрлі музыкалық аспаптар мұражайы да ұйымдастырылған. Құрметті көрермендер, біз атлетикалық ауылдың пирамида атты кешеніндеміз. Бұл пирамида кешенінде спортшылардың барлық жағдайлары қарастырылған, яғни олардың тамақтануына және де басқа да қызметтеріне көптеген жағдай қарастырылған болатын. Ендеше біз осы мемлекеттен келген, әртүрлі мемлекеттен келген спортшыларымыздың қызмет көрсететін еріктілермен таныс болсақ. Саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Сіздер есімдеріңізді айтып өтсеңіздер. Менің атым Айкерім. Менің атым Динара. Сіздер қай мемлекетке жауаптысыздар? Біз Түркия мемлекетіне екеуміз де жауаптымыз. Жалпы өздеріңізді айтып өтсеңіздер, қалай ерікті болған, қалай еріктінің жұмысы жақсы ма, әлде қандай қиыншылықтар болады, сол жайлы айтып өтсеңіздер. Қиыншылықтар әрине болып тұрады, бірақ бәрін шешуге тырысамыз. Жалпы ерікті болған өте қызықты. Өмірімде мұндай сәтке ие болғаныма өте қуаныштымын. Өйткені универсиада күнде-күнде бола бермейді Қазақстанда. Универсиадаға арналған бұл қалашықта еріктілер шетелдік спортшыларға қолайлы жағдай қалыптастыруға барынша күш салды. Ал ақ универсиада алаңына айналған Қазақстанымыз туралы шетелдік спортшыларда қандай пікір қалыптасты екен? Қазақстан өте жақсы мемлекет. Алматы қаласы да біздің көңілімізден шықты. Тек бізге емес, барлық командамызға ұнап жатыр. Бұл елдің адамдары да сондай ақ жарқын және жайма шуақ екен. Бізге қатты ұнады. Қазақстан is very similar culture. Алматы өте жақсы қала екен. Алғаш көргендіктен менде жақсы естеліктер қалыптасып, үлкен тәжірибе болатын болды. Қазақстанның мәдениеті Кореяға ұқсас, және қазақстандықтардың көбісі кәрістерге ұқсайтын сияқты. Сондықтан мен өзімді бұл елде жақсы сезініп жүрмін. Сол себепті маған ауа райы қатты ұнады. Korea is more cold now. Салам Қазақстан. Салам Қазақстан. Құрметті көрермендер, өздеріңіз тамашалағандай, шетелдік спортшыларға біздің мемлекетіміз өте жақсы әсер қалдырған сыңайлы. Барша әлемнің атлет студенттерін бір аймаққа тоғыстырған универсиада көптеген мемлекеттердің достасып, танысуының себепшісі болғандай. Абылайхан, универсиада ойындары тек қана спорттық жарыстар мен күнделікті жаттығулардан тұрған жоқ. Ол студенттердің кезекті кездесулерімен, қызықты басқосулармен, сондай-ақ концерттік кештерімен толығып отырды. Алатау дәстүрлі өнер орталығы халықаралық шаралар кезінде түрлі елден келген делегаттарға қазақ елінің мәдениетін, тұрмыс салтын, әдет-ғұрпын кеңінен насихаттап, таныту мақсатында және аудан халқының бос уақытын тиімді әрі пайдалы өткізу үшін арнайы жобаланған кешен. Универсиада кезінде де бұл өнер орталығында түрлі музыкалық кештер, ақындардың шығармашылық кештері, студент жастардың айтысы, тегін кино көрсетілімдер ұйымдастырылды. Бұл күндері қаладағы түрлі өнерпаздар өз өнерлерін ортаға салды. Сондай әсерлі күндердің бірінде бұл орталыққа бізде бас сұғып, күміс
өскемей әншілер мен мың бұралған бишілердің өнерін тамашаладық. Орталық алдында арнайы тігілген шатырдың бірінде қолөнер шеберлері шеберліктің шыңын көрсетсе, екіншісінде дастархан жайылды. Ал үлкен шатыр ішінде Нұрдана Нұрсейіт қызысында жас өнерпаз бишілерден бастап, танымал өнер жұлдыздары да өз өнерлерін көрсетті. Мен университеттегі қатысып жатқан спортшыларға жеңіс тілеймін. Мен қазір осы университеттегі қатысып би билеп, өзім бақыт кетістігімді би билеп, ән шырқап біледік біз. Ал енді мынау біздің әдемі әсем қаламыз Алматыда үлкен той болып жатыр. Универсиада пәленбай дүние жүзінен қаншама елдер осы қазақ жерін көріп жатыр. Оның үстіне осы универсиадада тек қана біздің спортсмендерімізге ғана емес, енді өнер саласындағы адамдар да үлкен үлесін қосып жатыр деп ойлаймыз. Оның себебі мынау кешеден бері осы универсиада басталғаннан универсиада біткенге дейін осы мына алтын ауылда күнде концерт. Біз өз үлесімізді қосып жатқанымызға сондай қуаныштымыз. Да, я очень рада, что 28-й зимний 28-ші қысқы универсиада ойындары дәл біздің мемлекетімізде өтіп жатқанына қуаныштымын. Халқымызды жұмылдырып, бірлігін арттырған бұл жоба қазақстандықтар үшін өте жақсы тәжірибе деп есептеймін. Мұндай әлемдік шаралар біздің мемлекетімізге керек. Мен де осы үлкен іске кішкентай болса да шығармашылық үлесімді қосқаным үшін қуаныштымын. Да, я рада то, что я также могу внести свою частичку какого-то творчества в это событие. Міне, студент спортшылардың, шетелдік қонақтардың, сондай-ақ мемлекетке маңызды шараға немқұрайлы қарамайтын халқымыздың күнделікті қызықты сәттері осылай өтті. Алатау дәстүрлі өнер орталығындағы қызықты шаралар барша халықтың көңілін көтеріп, универсиаданың үлкен тоймен тең екенін көрсеткендей болды. Ал осы кешеннің дәл қасында орналасқан Алматы Арена мұз сарайы туралы әңгіме мүлдем бөлек. Алматы Арена 2017 жылғы қысқы универсиаданың ең үлкен әрі ең маңызды спорттық нысаны болды. Мұз сарайы 12 мың орындық мәнерлеп сырғанауға арналған бас аренадан және 475 орындық керлингке арналған кіші аренадан тұрады. Көп функциялы кешен универсиада мұрасы ретінде Қазақстанның бастаушы спорттық ғимараттарының бірі болып қалатын болды. Универсиада ойындары кезінде бұл кешенде керлинг пен мәнерлеп сырғанау жарыстары ұйымдастырылды. Әдемі спорт түріне жататын мәнерлеп сырғанаудан қазақстандық Айза Манбекова, Жансая Адыханова, Вероника Шевелева сынды сұлуларымыз өнер көрсетті. Алматы Арена мұз сарайында ине шаншар, орын болмай, жанкүйер болған халық қарасы көбейді. Жиылған жұрттың көңілінен шыққан қойылымдар өте көп болды. Ерлер арасында мәнерлеп сырғанаудан елімізден Артур Паникин, Абзал Рахымғалиев сынды спортшылар бақ сынады. Алматы аренаның мұзында мың бұралуды талап ететін бұл жарысқа Қазақстан мақтанышы Денис Тен де қатысты. Сенім артқан жұртының үмітін ақтаған ол алғашқы орыннан көрінді. Ал достар, бүгін міне Алматы аренаға жиналған жанкүйерлердің сенімі ақталып, еліміздің мақтанышы Денис Тен алтын жүлдеге ие болды. Шын жүректен құттықтаймыз. Мемлекетіміз осы үлкен спорттық шараны өткізуге ерекше дайындалды. Оған осы спорттық нысандар да, атлетикалық қалашық та, өнер орталығы да куә бола алады. Дұрыс айтасың, Абылай, ел басының арнайы тапсырмасымен өткізілген бұл шараға бүкіл ел болып жұмылған болатынбыз. Осының өзі бір тұтас қазақ елінің бірігуіне одан әрі септігін тигізді. Тіпті қала тұрғындары да спорттық шараларға деген өз қызығушылықтарын танытып, жарысқа кіру билеттеріне талас көп тудырды. Сондай халықтың жұмыла жанкүйер болып, кіру билеттерін түгелдей дерлік сатып алған жағдай халық аренадағы хоккей матчтарында орын алды. Халық арена мұз аренасы. Нысан көп салалы 3000 орындық әмбебап мұз аренасы және 300 орындық трибунасы бар кіші аренадан тұрады. Нысанның мұз жабындысы волейбол, баскетбол, мини-футбол тағы да басқа ойындар алаңына өзгертуге келетін болып жобаланған. Универсиада кезінде бұл нысан ерлер арасындағы шайбалы хоккейден жарыстарды қабылдады. Алпауыт күшті құрамалардың арасында болған матчтар халықтың халық аренаға деген қызығушылығын арттыра түсті десек те артық айтпаған болармыз. Өзге мемлекет матчтарында қолдау көрсететін зал Қазақстан құрамасы ойындарында тіпті ерекше эмоцияға берілді. Патриот жастар хоккейшілерді өз қолдауларымен жігерлендіріп, Қазақстанның туын көкке көтеріп жүрді. Спасибо болельщикам, что приходят на игры, поддерживают. Ойынға келіп, бізге қолдау көрсеткендер үшін рахмет. Шын айтқанда, олардың осындай қолдауы бізді қатты қуантты.
Біз сол жанкерлер үшін женгіге тұрсатын боламыз. Мы будем еще больше выбивать и выигрывать. Халық аренаға жиылған жұрттың ғана емес, барша отандастардың қолдауына бөленген хоккейшілеріміз ел үмітін ақтап 28-ші қысқы универсиада ойындарының күміс жүлдегерлері атанды. Міне, нағыз халықтың қолдауы халық аренада көрінгені анық байқалып тұр. Ал Алматының әсемдігін арттырып тұрған сұңқар, халықаралық шаңғы трамплиндер кешені тек спортшыларға ғана емес, барша ұйымдастырушыларға да жақсы әсер қалдырғандай. Иә, Абылай, бұл кешенде тек спорт жастар ғана өтіп қойған жоқ. Ұйымдастыруға ерекше атсалысқан еріктілердің бас кеңсесі мен бақ өкілдерінің бас баспасөз орталығы да осы кешеннің ішінде орналасты. Сұңқар халықаралық шаңғы трамплиндер кешені 2010 жылы салынған. Бұл кешеннің көлемі 28163 шаршы метрді құрайды, ал мінбесінде 5200 орындық бар. Кешен екі аймақтан тұрады. Біріншісі халықаралық деңгейдегі жарыстарды өткізетін аймақ, екіншісі оқу-жаттығу өткізетін орын. Кешеннің әмбебап тұғырларында қарда ғана емес, жасанды төсенішпен сырғанап, секіруге де болады. Төрешілер блогы, аспалы жол, паркинг, медиа орталық, бір сөзбен айтқанда қажеттінің барлығы бар. 28-ші қысқы универсиада ойындары кезінде бұл кешен трамплиннен секіру және шаңғы қос сайысы сынды жарыстар өткізетін аумаққа айналды. Физикалық тұрғыда жақсы жұмыс істедік. Қазір күшіміз бар. Тек психологиялық жағынан жақсы жұмыс істеп, өзімізге сенуіміз қажет. Асқар Алатаудың етегінде орналасқан бұл кешенге өз отандастарына жанкүйер болған қолдаушылар ағылып келді. Ауа райының ызғарына қарамастан, халық жас спортшылардың рухын арттырды. Мен Даянаның қобалжымауын тілеймін. Бастысы, өзін жоғалтып алмаса болды. Ол жақсы секретін, бірақ өздеріңіз білетіндей, осындай үлкен жарыстарда алғаш рет өнер көрсетуі. Ол тіпті біздің мына плакатымызды көргенде қатты таңғалды. Мұнда ешкім бұлай даярлап келмеген. Тек біз ғана. Құрметті көрермендер, универсиада ойындары өткен өзге спорттық нысандар мен спортшыларымыздың жеңіс сәттерін, қызықты кездерін бағдарламамыздың алдағы сандарында әңгімелейтін боламыз. Бағдарлама тізгінін ұстаған мен Абылайхан Өмірбай және әріптесім Ұлжан Ибраим. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламаны Әл-Фараби арнасы арқылы қазу оқу корпустары мен жатақханадағы мониторлардан және YouTube-тағы Әл-Фараби TV парақшасына жазылу арқылы көре аласыздар. Сау болыңыздар, спортпен шынығуды ұмытпайық. Келесі жүздескенше.